Ядролық гамма-резонанстық спектроскопиясының негіздері пәні бойынша. 8-ші дәріс. Дәрістің тақырыбы. Атомның электрондық жүйесі. Дәріс жоспары. 1-ші сұрақ. Атомның электрондық конфигурациясын сипаттау. 2-ші сұрақ. Сутегі тәрізді атом. 3-ші сұрақ. Көп электронды атом. 4-ші сұрақ. Бір электрондық жуықтау. Атомның электрондық конфигурациясын сипаттау. Кванттық механикада нүктелік оң зарядтың сфералы симметриялық өрісінде бір электронның қозғалысы туралы есебінің шешімін табуға мүмкіндік бар. Көп электронды атомның стационарлық күйлерін анықтау қиыншылықтар туғызады. Себебі бұл жағдайдағы көп денелер есебі жуық шамамен шешіледі. Бұл мәселені шешкенде бір электронды жуықтауы қарастырылады. Электрондар бір-біріне тәуелсіз қарастырылады, және олар ядро мен басқа электрондардың заряды қалыптастыратын сфералы симметриялық орталық өрісте қозғалатын туралы болжау жасалынады. Тұйық қабықшалардан тыс қозғалатын бөлек электронды қарастырғанда, мысалы, сілкілі металдардың атомдарында ядро зарядына ішкі электрондардың экрандау әсерін дұрыс сипаттағанда, мұндай жуықтау қанағаттарлық болып табылады. Егерде тұйық қабықшалардан тыс орналасқан электрондардың саны көп болса, онда олардың бір-бірімен электрондар қозғалысының корреляциясына және олардың спиндерінің бағдарына әкелетін электростатикалық әріптесуін ескеру керек. Алдымен сутек тәрізді атомды қарастырамыз. Бұл атомда ядромен немесе ядроның қаңқасымен жалғыз электрон әрекеттеседі. Сутек тәрізді атом. Протонның массасы электронның массасының анағұрлым үлкен екендігін ескеріп, сыртқы электр өрісінде электронның H гамильтонианын қарастырайық. H тең болады 2A қосу V. 21-ші формула. Мұндағы сыртқы өрісте кинетикалық 2A энергиясының, P импульстің және потенциалдық V энергиясының операторлары осылайша анықталады. 2A тең болады P квадрат бөлінген 2M. P тең болады минус IH өйтілген набла, V тең болады V R функциясы. 22-ші формула. Сонда H тең болады 2A қосу V тең болады минус H квадрат бөлінген 2M көбейтілген набла квадрат қосу V R функциясы. 23-ші формула. Электрон үшін Шредингер стационар теңдеуінің түрі мынадай болады. H пси тең болады E пси. H квадрат бөлінген 2M набла квадрат көбейтілген пси плюс E минус VR функциясы өйтілген пси тең болады 0. 24-ші формула. Мұнда набла квадрат тең болады ол. Набла өйтілген набла тең болады ол лапласиан. Дифференциалды лаплас оператор. Сфералық симметриялық VR функциясы тең болады минус Z E квадрат бөлінген R потенциал үшін Шредингер теңдеуінің шешімін координаталардың сфералық жүйесінде радиалдық RNLR бөлімнің бұрыштық YLM тета фи бөліміне көбітінесі түрінде алуға болады. Пси НЛМ Р тета фи тең болады РНЛ Р көбітілген YLM тета фи. 25-ші формула. Бұл шешім НЛМ кванттық сандар белгілі мәндерге ие болғанда атомдық орбитали деп аталады. Мұнда Н тең болады 1. Ол K сәйкесінше 2G, L, 3G, M бұл бас кванттық сан. L тең болады 0, S сәйкес келеді 1, P сәйкес келеді 2, D сәйкесінше 3, F сәйкесінше N минус 1-ге дейін. Бұрыштық моменттерінің орбиталық кванттық саны. M бұл минус L, минус L плюс 1, әрғарай 0, әрғарай L-1 L-ге дейін бұрыштық моменті проекциясының магниттік кванттық саны. Орбиталық L кванттық сан орбиталық моментінің, яғни ядроға қарағанда электронның импульсы L моментінің L тең болады H көбейтілген турасына L қосу L+1 шамасын анықтайды. Магниттік M кванттық сан кездейсоқ алынған Z бағыттағы орбиталық моменті LZ проекциясының шамасын анықтайды. LZ тең болады HM. Кванттық сандар мәндерінің аймақтары толқындық функцияның шекаралық шарттары мен T
тета, тета 0-ден пигидин. Және фи, фи 0-ден 2 пигидин бойынша периодтық шекаралық шарттарын салдары болып табылады. R шексіздікке ұмтылады. Болғанда, ұмтылғанда, R and L ол 0-ге ұмтылады. Бұдан басқа, электронның күйі спиндік квантық санмен, яғни спинмен сипатталынады. MS тең болады, плюс-минус 2-ден 1. Электронның энергиясы теріс болғанда, сутегі тәрізді атомда байланысқан электронның энергиясының қисыны бар, мәндері бас N кванттық санмен анықталады. N тең болады, минус R, HC, Z квадрат бөлінген N квадрат тең болады, минус 13.16 көбейтілген Z квадрат бөлінген N квадрат. Мұнда R тұрғанымыз бұл. Жақшаның ішінде бір қосу M бөлінген M, R шексіздік бұл Rydberg тұрақтысы. M бұл электронның массасы, M кішкентай, M үлкен бұл ядроның массасы. R шексіздік ол 2π квадрат көбейтілген ME 4-ші дәреже бөлінген CH 3-ші дәреже. Атом энергиясының L санынан тәуелсіздігі атомдағы электронның тек қана ядроның кулондық өрісінде қозғалатына байланысты. Ал энергияның ML санынан тәуелсіздігі атомның сфералық симметриясына байланысты. Белгілі энергия ие электрон бұл жағдайда атомда әртүрлі L, M, MS мәндері бар, бір қатар күйлерде орналасуы мүмкін. Яғни атомның энергетикалық деңгейлерінің айнуы мүмкін. Бірдей энергиялы бар күйлердің саны айну дәрежесі, айну еселігі деп аталады. Сутегі тәрізді атомның айну еселігінің толық шамасы маған тең. N сандары бірдей, және әртүрлі L, M, MS сандары барлық электрондар 2N квадрат электроннан тұратын электрондық қабатты. K, L, M қабат және тағы басқалар құрайды. N мен L сандары бірдей, және әртүрлі M және MS сандары ие барлық электрондар 2L көбейтілген L плюс 1 электроннан тұратын электрондық қабықшаны SP, D қабықша және тағы басқалар құрайды. N, L және M сандарымен анықталатын атомдағы электронның күйі атомдық орбиталь деп аталады. Паули принципі бойынша бір атомдық орбиталінде әртүрлі спиндерге ие 2-ден артық электрондар орналасады. Анықталмағандықтар қатысы бойынша белгілі уақытта атомдағы электронның дәл орналасуын анықтауға болмайды. Атомдағы электронның күйі N, L және M сандарының берілген мәндерінде координаталарға тәуелді болатын толқындық пси функциясымен айқындалады. Айтарлықтай, толқындық функция пси NLM R theta phi функциясы, оның радиалдық RNLR функциясы және бұрыштық YLM phi пси theta phi функциясы бөліктері нормаланған, яғни олардың интегралдары бірге тең, 26-ші форма. Және белгілі физикалық мәнге ие. N, L, M орбитальның электронның R, theta, phi координаттары бар нүктеде. Орналасу ықтималдығының тығыздығы psi, N, L, R, theta, phi квадраты тең болады. R функциясының квадраты көбейтілген Y функциясының квадраты. 27-ші форма. N, L, M орбитальдегі электронның ядродан R қашықтықта орналасу ықтималдығының тығыздығы, немесе үлестірудің радиалды функциясы, мынадай. 28-ші формула. N, L, M орбитальдегі электронның дельта омега тең болады синус тета, д тета, д фи денелік бұрышта орналасу ықтималдығының кеңістік тығыздығы, мынадай функция квадраты. 29-ші формула. Жалпы жағдайда толқынды функцияның бұрыштық YLM theta phi бөлігі комплексті функция болып табылады. Бірақ та квантық сандардың әртүрлі мәндеріне ие YLM theta phi сызықты комбинациялар болып табылатын нақты функцияларын қарастыруға қолайлы. Бір энергия сәйкестенетін берілген бас N квантық санға ие толқындық функцияларының кез келген сызықты комбинациясы Шредингер стационар теңдеуінің шешімі болып табылады. Сондықтан ол электронның мүмкін күйлерінің біреуін сипаттайды, және атомдық орбиталі болып табылады. YLM
тета фи функцияларының нақтылы сызықты комбинациясы, атом қоршауымен қалыптастырылатын электростатикалық өрістің симметриясымен, яғни кристалдық өрістің симметриясымен анықталады. Сондай комбинацияларының кейбіреулері төменде көрсетілген. Мына жерде атомдық SP және D орбитальдердің бұрыштық тәуелділіктері. Сәйкесінше 30-шы, әрі қарай 38-шы формулалар. Атомдық орбитальдердің бұрыштық тәуелділіктерін көрнекі түрінде полярлық диаграммалар түрінде көрсетуге болады. Полярлық диаграммалар былайша салынады. Радиус векторде нүкте таңдалады. Осы нүкте мен координаттық центр арасындағы арақашықтығы радиус вектордың бағытын анықтайтын тетта және фи мәндеріндегі толқындық функцияның бұрыштық бөлімінің немесе олардың сызықтық комбинациясының модуліне тең. Суретте S, P, D орбитальдары үшін полярлық диаграммалары келтірілген. Сфералосимметриялық электростатикалық РНЛР өрістегі электронның толқындық функциясының радиалдық бөлігінде бірқатар қасиеттер бар. Олардың ішінде негізгілері. Бірінші, бас кванттық саны өскенде орбитальдердің өлшемдері артады. Және ядро заряды өскенде олар азаяды. Формулалар РНЛР, ФЛ, РО. РО тең болады 2Z бөлген N көбейтілген N бөлген A0. 39-шы формула. Екінші, тек қана S орбитальдерде ядродағы РНЛ 0-ден квадраты тығыздық 0-ге тең емес. Үшінші, РНЛР функциясы және РНЛР квадрат көбейтілген R квадрат функциясы 0-ге N-L-1 рет айналады. Яғни, түйінге ие. Және R 0 мен шексіздік интервалдың ішінде РНЛР квадрат R квадрат функциясы N-1 максимумге ие болады. Төртіншісі, бірдей бас N кванттық саны бар орбитальдердің арасында бұрыштық моментінің L кванттық саны төмен орбиталі ядро аймағында ең үлкен электрондық тығыздыққа РНЛР ие. Сол кезде неғұрлым L аз болса, соғұрлым ядроның бас максимумы алыс орналасады. Суретте әр түрлі атомдық орбитальдер үшін ядродан әр қашықтықта электрон орналасуының ықтималдық тығыздығының тәуелділігі келтірілген. Мына жерде көріп отқанда N1 L0, N2 L0, N2 L1 көріп отырсың және N3 L2-ге тең болғанда осылай орналасады тәуелділік. Әр түрлі орбитальдер үшін электрондық тығыздықтардың радиальдық үлестіруін салыстырмалы талдау негізінде бірқатар қорытынды жасауға болады. Бірінші қорытынды. Берілген қабықшаның D электрондарының эффектив санының өсуі осы және келесі қабықшаның S электрондарының экрандауына, қалқалауына әкеледі. Сол кезде ядро орналасу аймағында электрондар тығыздығы азаяды. Екінші қорытынды. Берілген қабықшаның P электрондарының эффектив санының өсуі осы қабықшада S электрондарының қалқалауына және ядро орналасу аймағында электрондар тығыздығының азаюына әкеледі. Көп электронды атом. Көп электронды атомдарды қарастырғанда электрондардың бір-бірімен әрекеттесулерін ескеру керек. Электрондардың электростатикалық тебілуі және электрондардың орбиталық және спиндік магниттік моменттерінің магниттік әрекеттесуі. Осы әрекеттесулер нәтижесінде электрондардың ядромен байланысының беріктігі нашарлайды. Бір электрондық жүйесіне келтіріп көп электронды атомдар атомды сипаттау мәселесінің жуықталған квант механикалық шешімін алуға болады. Бір электрондық жуықтау. Атомның электрондық конфигурациясын сипаттау үшін бір электрондық жуықтау қолданады. Бір электрондық жуықтау негізінде электронның өзінше үлестірілген өрісте ядро өрісі мен басқа электрондардың стационарлық сфералық симметриялық өрісінде қозғалуы туралы физикалық көрініс бар.
бір электрон жуықтауында корреляциялық әрекетесу, яғни электрондар арасында шын лездік қашықтыққа тәуелді болатын сфералық симметриялық электростатика әрекетесуі ескерілмейді. Бұл жағдайда атомдағы әрбір электрон 4 кванттық сандармен N, L, M және MS сипатталынатын күйде орналасады. Ал атомның күйі бөлек алынған электрондардың жеке күйлерінің белгілі тіркесуіне саяды. Сол кезде Паули принципіне сәйкес электрондардың мүмкін болатын квант күйлерінің арқайсында бірден артық электрон болуы мүмкін емес. Паули принципі атомдағы электрондардың принципті ажыратпаушылық және теңбе-теңдігін талдары болып табылады. Басқаша айтқанда, атомдағы электрондардың күйлерінде 4 кванттық сандарының біреуінде де болса, айырмашылығы болу керек. Көп электронды атомдарда бірдей N саны және әртүрлі L саны бар орбитальдері айнымаған болып табылады. Бір электрондық күйде электронның энергиясы сутегі тәрізді атомдағы сияқты N санға және ядро мен басқа электрондардың кулондық өрісінде қозғалатын болғасын L санға тәуелді. Ал M және MS сандарына ол тәуелсіз. N және L сандары бірде электрондар, эквивалентті электрондар, бірде энергия ие, және олар айну еселігі 2 көбейтілген 2L плюс 1 тең атомның электрондық қабықшасын құрайды. Күрделі атомдағы бөлек электронның энергиясы келесі формуламен анықталады. ENL тең болады. Нәтижесінде минус R көбейтілген HC бөлінген Z минус сигма NL квадрат бөлінген N квадрат. Мұнда Z эффектив тең бол Z минус сигма NL эффектив заряды. Сигма NL электронның арасындағы әрекетесуді жуықтап ескеруге мүмкіндік беретін қалқалау немесе экрандау тұрақтысы. Сонымен L және N және L квант сандарының әртүрлі жиынтықтары бар электрондар оң зарядталған ядродан әртүрлі қалқаланады. N саны артқанда және берілген N саны үшін L саны артқанда қалқалау тұрақтысымен бірге электронның энергиясы өседі. N кванттық саны артқанда электрон ядродан қашықталады және басқа электрондардың қалқалау әсері артады. Ал берілген N саны үшін L кванттық санының өсу нәтижесінде электрон тығыз орналасқан ішкі қабықшаларының ядроның ішкі аймағында айналады. Көп электронды атомды қарастырғанда электронды құрылымды есептеу үшін релятивтік эффекті ескерілетін Хартри-Фоктың теориясы, яғни өзінше үлестірілген өріс әдісі қолданылады. Өзінше үлестірілген өріс әдісінде әрбір электронның басқа электрондардың орташаланған өрісінде қозғалысын сипаттайтын теңдеулер жүйесінің шешімі іздестіріледі. Белгіленген J электрон үшін потенциалдық функциясы осылайша жазылады. 40-шы формула. Мұнда орташалау G-ші электроннан басқа барлық электрондар бойынша өткізіледі. Сфералық симметрия потенциалды орталық өрістің потенциалы алу үшін потенциалды кеңістіктегі барлық бағдарлар бойынша орташаланады. Есептеу алгоритмі. Бірінші. Жуықталған атомдық орбитальдердің және осы орбитальдерге сәйкестенетін толқындық функциялардың жиынтығы алынады. Және әрбір электронға әсер ететін орташа 40-шы формула потенциалдары есептелінеді. Екінші жол. Алынған орташа потенциалдарын қолданып, Шредингер стационарлық теңдеуінің 24-шы формула шешімі табылады және жаңа орбитальдер анықталады. Үшінші. Орбитальдердің жиынтығы арқылы потенциалдардың барлығы анықталғанша, бірінші және екінші процедурасы қайталанады. Ядро орналасқан аймақта электрондар Пси 0 квадрат тығыздығына атомның орбиталық электрондар әсерінің талдауын өткізу үшін электрондардың осы тығыздыққа тікелей және жанама үлестері туралы көрініс қарастырылады. Анықтама бойынша N бас және L орбиталық квант сандарға ие электронның Пси 0 квадрат тығыздығына осы электронның өзінің Пси NL 0 квадрат үлесі тікелей үлесі болып табылады. Ал қарастырылған NL электронның қалған барлық электрондары арасындағы әрекеттесуімен анықталатын Пси 0 квадрат тығыздығының өзгеруі KNL
жанама үлесі болып табылады. Ядро орналасу аймақта электрондық зарядтың тығыздығы негізінде әртүрлі қабықшалардағы S электрондарының тікелей үлестіруімен анықталады. 40-шы формула. 0-ге тең емес орбиталық моменттері бар P, D және басқа да электрондардың ядродағы электрондық тығыздыққа үлесі байқалмайды. Бірақ та әртүрлі химиялық қосылыстарда олардың күйлерін өзгеруі ішкі S электрондарының электрондық бұлттар қалқалау дәрежесінің өзгеруіне әкеледі. Соның нәтижесінде Пси0 квадрат тығыздығы жанама үлесі өзгереді. Еркін күйінен қатты дененің құрамына ауысқанда атомдар ерекшеліктерінің көбісін сақтайды. Оның себебі атомдардың әрекеттесу энергиясы олардың толық энергиясынан анағұрлым төмен. Атомдардың сыртқы валенттік орбиталарының энергиясы химиялық байланыстың энергиясымен салыстырмалы, олар едәуір өзгеруге ұшырайды. Егер атомдық қаңқасының шамалы өзгеруін ескермесек, және электрондық орбитал ортогональды қасиетке ие болуын ескерсек, онда қатты денелерде атомдардың валенттік қабықшаларының деформациясы туралы болжау жасауға болады. Мысалы, егер N0L орбиталарда N0-L бірден үлкен болса, онда олар атомның ішкі аймағында өзінің формасын сақтайды. Бұл орбиталар үшін атомдық қаңқада L мәні бірдей орбиталар бар. Мұнда N0 дегеніміз периодтық кестеде берілген атомның орналасу периодының нөміріне тең орбиталық электрондардың максимал бас кванттық саны. Атомдық қаңқадан тыс аймақта N0S және N0P электрондар жағдайлардың көбісінде орталық атомға емес, көршілес атомдарға жатады. Егер N0L валенттік орбитальда N0-L бірге тең болса, онда толқындық функциясының бұрыштық бөлігінің атомдық қаңқада аналогтар болмайды. 1S, 2P, 3D және 4F орбитальды. Осы электрондардың атомның ішкі орбиталарына ортогональдылығы толқындық функцияларының бұрыштық бөліктерімен қалыптастырылатын болғандықтан қарастырылған электрондардың толқындық функцияларының радиалдық бөліктері еркін өзгереді. Мысалы, ауыспалы элементтердің металдарында сыртқы N0S электрондардың тығыздығы атомның ішкі аймақтарына артады. Керісінше, сау бітірілмеген N0D электрондар локальсіздіріледі. Келесі слайдта осы қолданылған әдебиеттер тізімі және де келесі слайдта студенттерге қойылатын сұрақтар. Бірінші сұрақ. Айну еселігі дегеніміз не? Екінші сұрақ. Қандай шамалар атомдық орбитальді анықтайды? Үшінші. Корреляциялық әрекеттесу қандай уақытта ескерілмейді? Төртінші сұрақ. Тікелей үлесі және үлесі ұғымдары. Бесінші сұрақ. Экрандау тұрақтысы дегеніміз не? Тыңдағандарыңызға рахмет.